Шаттанба. Ойнап босқа күлуге бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз. Тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асыл іс көрсеңіз. Жамандық көрсең нәпірәтлі, суытып көңіл қисаңыз. Жақсылық көрсең ғибратлы, оны бойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болма қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім айтса мейлі сол айтты. Ақыл менен жеңсеңіз. Ақымақ көп, ақылды аз, деме көптің сөзі бұл. Жақынның сөзі тәтті деп, жақыным айтты дей көрме. Надандықпен кім айтса, ондай түпсіз сөзге ерме. Сізге айтамын, қауіпім бұл. Өзің үшін үйренсең, ашыларсың жылма-жыл. Біреу үшін үйренсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен құр қалма.